Ал батыс Қазақстандағы қайыңды ауылы әлемге қызғалдағымен танылғысы келеді. Өйткені жыл сайын ауыл маңындағы осы бір әсем гүлдердің оншақты түрі өседі екен. Ғалымдар қызғалдақтың отаны Қазақстан деп есептейді. Ғұмыры бірер аптаға ғана созылатын нәзік гүлдер табиғаттың небір қаталысына төзімді келеді екен. Қайыңдыдағы қызғалдақты сол өңірдегі тілшіміз Талғат Серікқалиұлы тамашалап қайтты. Қайыңды ауылының күнгейіндегі мына жазықта қызғалдақтың төрт түрі өседі. Соның ішінде шырен каталатын тұқымы аймақтың қатал табиғатына төзімді келеді екен. Бірер апта ғана өмір сүргенімен келер жылға жарайтын тұқымын салып үлгереді. Жайқалып өсетін әсем гүлдерді ауыл халқы да ерекше мақтаныш тұтады. Өзімнің ауылымды өзінің әдемі табиғатымен, өзінің қызғалдағымен, өзінің әдемі гүлдерімен, табиғатымен жақсы көремін. Ауыл өзі кішкентай болса да өзінің ерекшеліктері өте көп. Қызғалдақ жолға алмайды. Себебі біз оны қазір жолып тәйміз, содан кейін өзіміздің келешек ұрпақтарымызға қалмай қалады. Біз ол ұрпақтарымызға осы қызғалдақты жеткізуіміз керек. Қызғалдақ ол ерекше қорғалған. Қызғалдақ жылуға болмайды деген заң бар. Және бұл заңға біз бағынуымыз керек. Өйткені қызғалдақ ол қызыл кітапқа енген. Ол біздің жақта өтетін болғандықтан ол енді ары қарай көркейтіп дамыту үшін келешек ұрпаққа дейін сақталу қажет. Биыл аймақта жауын шашын көп болды. Содан болар жайқалған жазық даладағы мынадай ғажап көрініс тамашалауға тұрарлық. Дегенмен қызыл кітапқа енген өсімдікті қорғау баршамызға міндет. Сондықтан қызғалдақты қызықтауға келгендермен әуелі түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз дейді ауыл әкімі. Жалпы мына қызғалдақты жұлсақ келесі жылы шықпайды дейді. Сол қаншалықты рас? Бұл қызғалдақтар тамыры өте тереңде, басқа өсімдіктерге қарағанда пиязшығы болады. Бұл жаңа жарты метр, метрдің көлемінде. Өзіміз енді табиғатты аялау мақсатында оларды енді өздеріңіз көріп түсіндір, әп-әсем, әдемі жайқалып тұрғасын жылудың өзіне қолың бармайды. Басқа шөптерге қарағанда жайқалып тұр, егер мал жейтін болса, мынадан ештеңе қалмайтын еді. Сондықтан бұны мал тап сүйсініп жемейді деп айта аламыз. Әдетте қызғалдақтың отаны Голландия дегенді жиі естейміз. Бірақ бұл елде қызғалдақ табиғи жағдайда еш уақытта өскен емес дейді ғалымдар. Іле Алатауының қойнауында негізінен осы кәдімгі Голландия бізден гибрид жасауға алып отырған атасы деп айтуға болатын кәдімгі регель қызғалдағы, мына біздің жерде кездесетін кәдімгі осы істер, қазір қайыңдыдан келіп тұрсаңыздар, шырен қызғалдағы, геснер қызғалдағы деп аталатынның барлығы сол Голландиядағы сұрып алуға алатын кәдімгі қызғалдақтың атасы болып табылады. Сонда енді қарасаңыз, қызғалдақ қайдан? Голландия оның отаны болып табылады. Отаны деп аталу себеп тек қана жаңа сұрыптарды ойлап табуына байланысты. Ал қызғалдақты не себепті жылуға болмайды деген сауалымызға ғалымдар былай дейді. Гүлдеп тұрған кезде еш уақытта ол тұқым шаша алмайды. Егер де біз оның басын кесіп алатын болсақ, ол жаңағы тұқымын салып үлгермейді. Оның тұқым салу кезі әдетте июнь айларына келеді. Бір қорапшаның ішінде 300 қызғалдақ отырады. Бір адам қызғалдақты жұлған кезде қазіргі мына айыппұл салу керек. Өте көп мөлшерде деп атқан бір жағынан дұрыс та, себебі ол бірден 300 қызғалдақтың басын кесті деген сөз. Адамдар өздерінің экологиялық білімінің жоқтығын, өздерінің экологиялық сауатының төмендігін осы қызғалдақтарды жинап кесіп алып суретке түсу арқылы дәлелдейді. Елімізде қызғалдақтың шамамен 35 түрі өседі екен. Соның ішінде өте сирек кездесетін 18 түрі қызыл кітапқа енген. Солардың қатарындағы Грей, Кауфман және Шырен қызғалдағы осы Орал өңірінде өседі. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24.